Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Теміртау қаласында электр қуаты үшін берешегі бар тұрғындардың тәкелерін жаппай коммуналдық қызметтен ажыратып жатыр. Бүгінгі күнге металлургтер шаһарында 10 мыңға жуық пәтер жарықсыз қалудың азақ алдында тұр. Қысқы төтенше жағдайларға дайындық жұмыстарына жеке құрамнан 3050 адам мен 1244 бірлік техника жұмылдырылды. Осындай шаралар қала аудандарда да жалғасуда. Қарағандыдағы АК 159-9 әйелдер түзету мекемесінде ең сұлу, ең өнерлі ару анықталды. Жазасын өтеп жатқан нәзік жандылар арасында сұлулық байқауы ұйымдастырылды. Теміртау қаласында электр қуаты үшін берешегі бар тұрғындардың пәтерлерін жаппай коммуналдық қызметтен ажыратып жатыр. Қарызы 10 мың теңгеден асқан теміртаулықтардың барлығы Оқжетпес компаниясының қара тізіміне енген. Себебі қарапайым халықтың берешегі 1,5 миллиард теңгеге жуықтаған көрінеді. Бұдан бөлек коммуналдық компанияға заңды тұлғалар 500 000 қарыз. У вас долг по электроэнергии 49 тысяч. Да. Оқжетпес подал на отключение вашей квартиры. Ну, 49, это же не так много. Қаһарына мінген коммуналды компанияның мамандары осылайша үйді аралап, жарықты өшіруге кірісіп кеткен. Айтуларынша күніне 30-ға жуық пәтерді электр қуатынан ажыратады. Қызмет ұсынушы мекеменің төтенше шараларын тұрғындардың бір бөлігі түсіністікпен қабыл алып жатса, кейбірі жанжал шығарып, жаға жыртысуға дейін барған. Кейбірі шыға сала жұдырықтарын ала жүгіреді. Электр қуаты торабына жақындатпай қояды. Ондай жағдайларды да біз хабарлап тіркеп жатырмыз. Бүгінгі күнге металлургтер шаһарында 10 мыңға жуық пәтер жарықсыз қалудың азақ алдында тұр. Борышкерлердің қатарында кәсіпкерлер де бар болып шықты. Оқжетпес компаниясының директоры көпшілік коммуналдық мекеме жабылады деген жалған ақпарат қалданып, қызмет ағысын төлеуден жалтарып жүргенін айтады. Тұрғындар Оқжетпес компаниясы жабылады деген жалған ақпаратқа сеніп, қызмет ақысын төлеуден бас тартқан. Бұл мәлімет шындыққа жанаспайды. Себебі компания жұмысын одан әрі жалғастыра береді. Борышкерлердің берешегін өндіріп алу біздің басым бағыттарымыздың бірі. Және біз бұл бағытта қарқынды жұмыс жасайтын боламыз. Коммуналдық мекеме басшылығы қарызға белшеден батқандарға бөліп төлеуге мүмкіндік қарастырамыз деп отыр. Ол үшін компанияға келіп, берешегін төлеу мерзімін көрсетіп, заңды түрде келісім шартқа отырулары қажет дейді. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасының кезекті жолдауы аясында Осакаровка ауданында халықтың әл-ауқатын арттыру жобалары қолға алынған. Бұл жөнінде өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте аудан әкімі Нұркен Қобжанов баяндап берді. Сондай-ақ жиында ауданның 2017-2018 жылдар межесіндегі әлеуметтік экономикалық даму жайы да айтылды. Осакаровка ауданының экономикалық әл-ауқатын өсуінде ауыл шаруашылық саласының маңызы зор. Ауданның аграрлық секторында шамамен 600 шаруа қожалығы бар. Биылғы жылы бұл саланы дамытуда 2,7 миллиард көлемінде 105 сапалы техникалық құрал-жабдықтар сатып алынған. Сондай-ақ ауданға қарасты молодежный көмір кеніші мен Қаныш Сәтбаев атындағы канал өнеркәсіп дамуының негізгі көзіне айналып отыр. Жалпы аудан экономикасы өткен жылғымен салыстырғанда 8,2%-ға өскен. Улучшена материально-техническая база. Аудан экономикасын дамытуда бірқатар тыңғылықты шаруалар атқарылуда. Негізгі қаражатқа 4 миллиард 889 мың теңге көлемінде инвестиция салынды. Мемлекет басшысы жаңа жұмыс орындарын ашып, қазақстандықтарды табыспен қамтамасыз етуді басты назарға алған болатын. Осы мақсатта 3 жаңа инвестициялық жоба енгізілді. Егемендік алған жылдан бастап еліміздегі көптеген елді мекендерді қазақшаландыру мәселесі шешімін таппай келеді. Бұл Осакаровка ауданында да өзекті проблемалардың бірі. Ауданға қарасты 48 ауыл бар. Олардың басым бөлігі орысша атауларға ие. Бүгінде тек 27 ауылға ғана қазақша атау берілген. Аудан басшылығы бұл түйткілдің алдағы уақытта шешімін табатынын айтты. Еңбегі сіңген біздің ауданға Байгабулов көшесіне айбасталды. Сондықтан ол жұмысты біз қолға алып істеватырмыз, бірақ енді жаңағы мен айтқан мәселе бізде бар, халықпен ақылдасып, сұхбаттасып, біз бұл жұмысты жалғастырамыз деп ойлаймыз. Коммуналды сектордың жұмысы тұрғындар үшін маңызды. Ауданда сумен жабдықтау желілерінің қалыпты жұмыс істеу үшін 29 миллион теңге қаражат бөлінген. Алдағы уақытта осы бағыттағы жұмыстарды жалғастыру үшін бюджеттік өтінім аясында министрлік тарапына 2019-2021 жылдарға арналған салалық сомасы 900 миллион теңге көлемінде 3 жоба жіберіліпті. Асем Қажыбек, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал Қазақстан Республикасының ел тамбасы өзгеріске ұшырады. Қарашаның алғашқы жұлдызынан еліміздің мемлекеттік рәміздер бойынша заңына енгізілген өзгерістер күшіне енді. Атап айтқанда, ел тамбаның төменгі бөлігіндегі кириллицамен таңбаланған Қазақстан жазуы латын әліпбиіне ауысты. Қыркүйектің 12-сінде ғылыми-техникалық комиссияның отырысында хаттама толтырылып, шешім шығарылған болатын. Еске сала кетсек, мемлекетіміздің ел тамбасы 1992 жылы белгіленді. Оның авторлары танымал сәулетшілер Жандарбек Мәлібеков және Шот Аман Валиханов. Ал республикалық төтенше жағдайлар қызметінің қыс 2018 командалық штабтық оқу жаттығы қарашаның 1-2 күндері өткізілуде. Өңірде құтқару қызметін дайындық жұмыстарына барлық шұғыл әрекет ету жасағы жұмылдырылды. Дәстүрлі шара төтенше жағдайлардың алдын алу және жою дайындығына арналған. Апатты құтқару және шұғыл жұмыстарын өткізу барысында сала қызметкерлерінің тәжірибелері жетілдірілмек. Оқу-жаттығу жұмыстарына күштік құрылымдар, жедел әрекет ету жасақтары, құтқару командалары қатысты. Онда қажетті техникалар мен жылыту, тамақтандыру, медициналық пункттер ұйымдастырылды. Мына жерде жеке құрамның дайындығы және біздің құтқару техникаларының дайындығын тексеру бойынша осы шараларды өткізіп жатырмыз. Қысқы төтенше жағдайларға дайындық жұмыстарына жеке құрамнан 3050-дей адам мен 1250-дей бірлік техникал жұмылдырылды. Осындай шаралар қала аудандарда да жалғасуда. Қысқы кезеңдегі төтенше жағдайларға дайындық аясында облыс жолдарындағы 120-дай қар жиналатын аумақ, 28 жылыту пункті, 276 жол бойындағы сервис және медициналық құтқару мен сөйлесу орындары да бар. На сегодняшний день отряд составляет 118 человек. Бүгінде жасақта 118 адам бар. Бұлар Қарағанды, Теміртау, Сәтбаев, Тапар, Жезқазған, Приозерск қаларынан. Біз қысқы кезеңде барлық төтенше жағдайда құтқару шараларын жүргіземіз. Құтқарушылардың пікірінше, қысқы маусымда ең қауіпті жағдай ақтүтек боранның күшеюінде болады. Ол кезеңде тас жолдарда құтқарушы жасақ кезекшілік жасап, жолда қалғандарға көмектеседі. Өткен жылы құтқарушылар 700 рет осындай жағдайда жолға шығып, ондаған адамды құтқарған. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биылғы жылдан бастап шаһарымызда патронажды мейірбикелер жұмыс жасайтын болады. Осыған орай арнайы ақ халаттылар үшін нөмірі 3-ші емханада оқыту шарасы өткізілді. Семинарда балалардың өсу кезеңін қалай дұрыс бақылау керектігі жайлы сөз қозғалды. Екі бөлімнен тұратын семинар 5 күнге жалғасады. Нөмір 3-ші емханада ұйымдастырылған семинарда нәрестелердің даму кезеңінде қалай дұрыс бақылау жүргізу керектігі жайлы сөз қозғалды. Бұл оқыту шарасының 2-ші кезеңі. 1-ші кезеңі дәл осы мекемеде жаз айларында өткізілген екен. Ақ халаттылардың сөзіне сенсек, сәбиді туғаннан бастап 3 жасына дейін басты назарда ұстау керек. Себебі дәл осы кезеңде баланың миы 3 есе белсенді жұмыс жасайтын көрінеді. Сол себепті мамандар ата-аналарға балаларын осы жасында дұрыс бақылауға кеңес береді. Тіпті балалардың тәрбиесі үшін арнайы денсаулық сақтау министрлігі бөбектерді бақылаудың 10 қадам атты медициналық шағын кітап шығарған екен. Бұл жиын ақ халаттыларға өте пайдалы болады деп есептеймін. Себебі дәл осы семинарда балалардың даму кезеңін қалай дұрыс бақылау керектігі жайлы айтылады. Көп адамдар білмейді. Негізінде нәрестеге көп көңілді туғаннан бастап 3 жасына дейін бөлу керек. Себебі дәл осы кезде оның миы белсенді жұмыс жасайды. Егер сіз сол уақытта балаңызға дұрыс уақытпен көңіл бөлсеңіз, оның даму кезеңі де психикасы да дұрыс қалыптасады. Менің барлық ата-аналарға айтар кеңесім, кейін логопед, дефектолог дәрігерлерді іздемес үшін балаларыңызға жастайынан дұрыс көңіл бөле біліңіздер. Мұндай оқу семинарлары тек біздің өлкеде ғана емес, жалпы Қазақстан бойынша өткізіліп жатыр. Дәрігерлердің сөзіне сенсек, алдағы уақытта Қазақстанда білікті патронажды мейірбикелер жұмыс жасайтын болады. Айдар Дәренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тағдырдың тәлкегімен темір торға тоғытылған нәзік жандылар түрме киімін кешкі көйлектерге ауыстырды. Бір күн концерт қойылып, сотталған әйелдердің өздері сахнада әнші бишілерге айналды. Қарағандыдағы АК-150 9-9 мекемесінде сұлулық байқауы өтті. Биылғы жылы формат өзгерген сайысқа 7 үміткер қатысты. Бұл байқау әдеттегі сұлулар сайысынан өзгерек. Мұндағы арулардың шаш қоюы мен бетін бояуға ешкім көмектеспеген. Шараға дайындаған сәнді киімдерінде өздері тігіпті. Жазасын өтеп жатқан 600-ге жуық әйел осылайша 2 жылда бір рет өткен қателіктерін ұмытып, өзінің нәзік жан екенін сезініп, бар өнерлерін ортаға салады.
4 кезеңнен құралған байқауға 7 үміткер қатысты. Ең алдымен қатысушылар өзін-өзі таныстырды. Содан кейін сән конкурсын өткізу, сахналық қойылым қою, өмірлік ұстанымдарын көрсету мен өнерлерін ортаға салу бойынша бақтарын сынады. Ешқайсысы да жеңісті оңайлықпен бермек емес. Мәселен, Елена Ерина аталмыш сайысқа бір ай уақыт дайындалған көрінеді. Шараға сәнді киімдерді өзі тіккен. Ұлты орыс болғанмен мемлекеттік тілде еркін сөйлейді. Осы конкурсқа біз бір ай дайындалдық. Осы нарядтарды өзіміздің қолымызбен тіктік. Не болды, содан тіктік. Осы мисс Пампушка конкурсты бірінші орын алам деп, солай ойлаймын, мен алам деп. Ал қазылар алқасы үміткерлердің сымбатына ғана емес, ой ұшқырлығы мен тігістеріндегі кәсіби шеберлігіне баса назар аударды. Бұрын ине ұстап көрмеген кейбір келіншектер түрмеде ашылған курстарды тәмамдап, мекеме ішіндегі цехқа жұмысқа орналасқан. Қазір тігіншілік үйірмесінде 300-ден астам әйел жұмыс істеуде. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шаралар бас бостандығынан айырылған жандардың қоғамға бейімделуіне көмектеседі. Бұл шараның тәрбиелік маңызы зор. Қалай болғанда да олар еркіндіктегі өмірден қол үзбеуге тырысады. Осы арқылы керісінше түзелуге, болашаққа деген көзқарастары өзгеретініне сенеміз. Шетінен барлығы өнерлі. Байқауды да өздері ұйымдастырды. Сценарий жазып, костюмдерді тігіп дайындалды. Мұндай сайыс 2 жылда бір рет өтіп тұрады. Биыл форматын сәл өзгерттік. Бас жүлде егеріне қысқа толқынды пеш пен тәж бұйырса, қалған сылқымдар косметикалық жиынтыққа ие болды. Аталмыш байқау енді 2 жылдан кейін тағы ұйымдастырылатын болады. Бүгінде АК-159-да 9 түзеу мекемесінде 600-ге жуық жасасын өтеуші бар. Айжарқын Сейсен, Жасла Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Шахтер футбол клубы премьер-лигадағы орнын сақтап қалды. 31 қазан күні кеншілер командасы елордалық Астана клубына қарсы маңызды ойын өткізіп, 3-1 есебімен жеңіске жетті. Осы уақытқа дейін турнирлік кезеңін төменгі сатыларында көрініп жүрген арқа жігіттері бұл жеңістен соң 32 ұпаймен 10-шы орынға тұрақтады. Елордалық Астана командасына қарсы өткен ойында кеншілер командасы жеңіске жетуге міндетті болды. Бұл арқа жігіттерінің премьер-лигадағы алдағы тағдырын анықтайтын кездесу болды. Жерлестеріміздің жеңіске жетуіне елордалық командада қол ұшын созды десе де болады. Өйткені бұл кездесуге Астана клубы жас ойыншылардан құралған қосалқы құрамасын жіберген болатын. Шахтер стадионында өткен бәсекеде алаң иелері алғашқы сәттен бастап басымдылық таныта білді. Тіпті кездесудің бірінші бөлімінде кеншілер командасы 3 гол соғып, есеп көрсеткішінен алға шықты. Хет-трик авторы Оралхан Өміртаев. Кездесудің 2-ші бөлімінде тағы да алаң иелері басым болды. Алайда қонақ команда оған қарамастан есепті 3-1-ге қысқарта білді. Таблодағы 3-1 есебі ойынның соңына дейін өзгеріссіз қалды. Ойыннан кейінгі баспасөз отырысында Шахтер клубының бас бапкері команда ойыншыларын жеңіспен құттықтады. Жерлестеріміздің келесі кездесуі 2-ші қараша күні өтеді. Арқа жігіттерінің бұл жолғы қарсыласы қостанайлық Тобыл ұжымы болмақ. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған бүгінгі арнамызға түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.